Облысымызда кадрлық ауыс түйіс. Қазақстан Республикасы төтенше жағдайлар министрінің бұйрығымен Түркістан облысы төтенше жағдайлар департаментінің бастығы боп полковник Төлешев Асқар Дәулетбай ұлы тағайындалды. Ұжымға жаңа башыны облыс әкімі Дархан Сатыбалдының қатысуымен өткен жиында еліміздің төтенше жағдайлар вице-министрі генерал-майор Бауыржан Сыздықов таныстырды. Төлешев Асқар Дәулетбайұлы 1975 жылы Ақтөбе облысы Ақтөбе қаласында дүниеге келген. 1996 жылы Өзбекстан Республикасы Ішкі істер министрлігі Ташкент жоғары өрт техникалық мектебін бітірген. Білімі жоғары, мамандығы өрт қауіпсіздігі. Бұған дейін Асқар Дәулетбайұлы Ақтөбе облысы төтенше жағдайлар департаменті бастығының орынбасары қызметін атқарған. Вице-министр Асқар Төлешевті жаңа лауазымға тағайындалуымен құттықтап, облыс тұрғындарының қауіпсіздік мәдениетін арттыру бойынша атқарылатын жұмыстарды күшейтуді тапсырды. Жиында Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалды жаңа басшыға маңызды міндеттер жүктеліп отырғанын айта келе, жұмысына сәттілік тіледі. Асқар Дәулетбайұлы ұйымдастырушылық қабілеті мен жеткілікті жұмыс тәжірибесі бар басшы ретінде жүйеде танылды. 30 жылдан астам осы төтенше жағдайлар жүйесінде атқарып келе жатқан қызметі бар. Сол қызмет атқару кезінде өзін талапшыл және жоғарғы білікті офицер ретінде көрсете білді. Мен ойлаймын, енді бұйыртса мынау өзіміздің отанымыздың Түркістан нағыз рухани астанасында осы Түркістан өңіріне, Түркістан облысына, бүкіл осындағы халыққа ынтышынысымен барлық өзінің тәжірибесін, білімін салып қызмет жасайды деген сондай үміттеміз.